Сақтық шаралары жалғасуда. Қазан айының 19-шы жұлдызында Қарағанды облысының бірнеше бағыттық ауқымын бағындырған 8 санитарлық бекет қойылды. Қарағанды облысының бас санитарлық дәрігері қаулысымен карантиндік шараларды күшейту туралы шешім қабылданды. Қаулыға сәйкес полиция мен медицина қызметкерлері Жезқазған, Ұлытау, Нұра, Асакаров, Бұқаржырау, Қарқаралы аудандарында және Приозерск қаласында орналасқан жаңа санитарлық бекеттерде кезекшілік атқаратын болады. Қазіргі уақытта аталмыш санитарлық бекеттер жүргізуші мен жолаушылар сау болса, оларға кедергі келтірмейді. Облыстың карантинге жабылғаны туралы әзірге хабарланған жоқ. Яғни кіру және шығу мүмкіндігі әлі де бар.